Саламатсыздар ма? Салауат орталығы Шифан Марин өнімі бойынша толық ақпарат алғыңыз келіпті. Осы видеоның соңына дейін қарайтын болсаңыздар, сіздер қандай ақпарат аласыздар? Біріншісі, өттегі тас қалай пайда болады? Екіншісі, өттегі тасты операциясыз кетіруге бола ма? Үшіншісі, сіздерге Шифан Марин өнімі қалай көмегін тигізеді? Және бастапқысы, ең соңында видеоны қарайтын кісілерге компанияның атынан арнайы жеңілдік бағаларда ұсынылатын болады. Енді көп кісілерде өттің қатты қоюлануымен өтте тас жиналып жатады. И сол тастың емін де таппай жатады көп кісілер. Өйткені қай врачқа барсаңыз да, қай жерге тексерілсеңіз де, өзіңізде қандай тас болса да, оны тек қана шешімін операция деп айтады. И мен осы салада істеп жатқаныма 10 жылдың көлемі болды. Биотехнолог маман ретінде өттегі тасты кісілермен сөйлескен кезде тек қана операция дейді, операция дейді. И операциямен алдырып тастаған көп кісілер өттегі тасын операциямен алдырып жатқан кісілер де бар. И соның шешімін тек қана операция деп ойлайды. Өйткені Аллахтың берген бір орган алдырып тастау ол сіздің ауруыңыздың шешімі емес. Өйткені сіз өт қалтаңызды алдырып тастайтын болсаңыз, біріншіден хронический панкреатит, екіншіден сіз пожизненный диета ұстауыңызға тура келеді. И үшіншісінен өт алдырған кісілердің 10 адамның 8-і екінші типтегі сахармен ауырады. Көп жағдай. Өйткені өттің сөлі асқазанға үнемі тамып тұрмайтын болса, онда сізде иммунитетіңіз қатты, иммуни системаңыз қатты бұзылатын болады. Енді өттегі тас қалай пайда болады? Өйткені өттегі тастың пайда болуы тікелей бауырға байланысты. Сіздің бауырыңызда қатты май басатын болса, бауырыңызда жировой гепатоз болатын болса, бауырыңызда инфекция жиналатын болса, сізде не істейді? Уже өттің сөлі, уже өттің қышқылдығы бұзылады. Яғни өт қалтасы сізде бұзылған сайын не істейді? Сізде өтіңіз қатты қоюласқан кезде оның ішіне құмдар жиналады. И осы өттің ішіне құмдар нығыздала келесіде тас пайда болады. Соны өзіға түсірген кезде кәдімгі тас ретінде көрініп жатады. Өйткені мысалы қарайық, бір кісіде 1,5 сантиметр екі тасы бар, ал негізді өттің көлемі ары кетсе 6-6,5 сантиметр. 6-6,5 сантиметр. Ал енді 1,5-1,5-нан 3 сантиметр тасты өтінде тас бар кісілердің уже не істейді? 50%-ін алып отыр өттің көлемін. Сол себепті өттің сөлі, өттің қышқылдығы, өттің ішінде дұрыс қозғалмаған салдарынан не істейді? Асқазан ішек жолдарына дұрыс сөлдің бөлінуі болмайды. Яғни өт каналы бітеліп бастайды. Соның салдарынан уже өттің сөлі асқазанға дұрыс бөлінбеген кезде сізде уже иммунитетіңіз қатты түсіп бастайды. Үнемі шаршау, әлсіздік, ұйқы қанбау, еріншектік, оң жақ қабырғаның ауруы және сол жақ қабырғаның ауруы. Егер де сізде оң жақтан бөлек сол жақ қабырғаңыз ауырып жатса, онда сізге уже өтіңіз тікелей ұйқы безіне де әсерін беріп жатыр. Уже ұйқы безі де қабынып жатыр. Сол себеп сізде ауыз құрғау, іш кебу, іш желдену байқалады да. Ал енді бұның негізі асқындыра беретін болсаңыз, сіз екінші типте сахармен ауырып қалуыңыз да бек мүмкін. Сол себепті көп кісілер осы өттегі тасты емдемеу салдарынан өттің қышқылдылығы қысыла берген сайын істейді, өңеш арқылы зафран құсып жатады. Әсіресе азанда ұйқыдан тұрған кезде ауызға бір ащы дам келіп жатады, зафран келіп жатады. Ал енді осы нәрсені емін таппай қиналатын кісілерге Шифан Марин өнімін ұсынамын. Өйткені өттегі тасты кетіруге болады. Бұл сіздегі тас деп жатқан нәрсе, ол сіздің кезіңіздегі өтіңіздің қатты қоюласып, құмнан не істейді? Тасқа айналуы. Көп кісілердің не дейді? Ойында дейді ғой, понятасына дейді ғой, былай айтқанда. Осыны көп кісілердің ойында үлкен тас болатын болса, оны кетпейді деп ойлайды. Жоқ, 1 сантиметрден жоғары қарай тастар негізді майда тасқа қарағанда тез еріп, тез шыға бастайды. Өйткені ол сізден құмнан нығыздала келе жиналған тастарыңыз. Ал енді Шифан Мариннің құрамында тоқталатын болсақ, бұл негізгі жапон технологиясымен шығарылып жатқан өнім. Жоғары сорттағы құрамда ең басты керектісі трепанг, теңіз қияры бар. Теңіз қияры ол Жапонияда, Қытайда ғасырлар бойы қолданып келе жатқан нәрсе. Бұны ғылыми түрде дәлелденген бауырдағы тірі клетка сандарын арттыруына көмегін тигізеді. Тіпті осы трепанг деген нәрсе біздегі Аллаға шүкір 4-ші степендегі цирроз печеньнен де нәтиже алған кісілер бар. 4-ші степень ойлаңыз. Яғни осы сіздегі Шифан Марин өнімі құрамында трепанг сіздің ең бірінші бауырдың қызметін жақсартады. Сіздің бауырдағы жировой гепатоз кетіреді, бауырдағы май басуды кетіреді, бауырдағы тірі клетка сандарын арттырады, бауырдағы инфекцияны шығара бастайды. Сол арқылы бауырдың жұмысы қаншалықты жақсарған сайын сізде өзіңіз не істейді? Өт қалтаңыздағы өт қышқылдылығы реттеле бастайды. Өйткені өт қышқылдылығы сізге не үшін түсіндіріп жатырмын? Өйткені қарапайым тілмен алайық. Кезінде апаларымыз болсын, жеңгелеріміз болсын, қазақи тілмен айтайын сіздерге. Осы
қазанның сыртындағы қақ бар ғой, қазанның сыртына қақты кәдімгі уксус құйып кәдімгі не қылатын болған, кетіретін болған, тазалайтын болған. Неге? Өйткені уксустың ерітетін қышқылдылығы бар өзінде. Дәл солай, егер сізде өт қышқылдылығыңыз қалыпқа келетін болса, жәндегі өтіңіздегі құм тастан жиналған құмыңызды, тасыңызды ерітіп шығара бастайтын болады. Үлкен дәрет арқылы шығара бастайтын болады. Сол арқылы сізде өт қалтаңыз тазару арқылы, өттегі тасыңызды кетіру арқылы мына өттің каналы ашыла бастайды. Өттің каналы ашылған кезде сізге тоқ ішек жолына тәуліктік мөлшерде өттің сөлі дұрыс бөліне бастайды. Ал өттің сөлі дұрыс бөлінген кезде сізде уже иммуни системаңыз қайтадан қалыпқа келеді. Өйткені иммунитеттің 75% тоқ ішек жолында түзіледі. Өйткені сіздің күнделікті жеп жатқан су тамақтарыңыз асқазанға түскен кезде, тоқ ішекке түскен кезде сол жерден керекті уже иммуни система қалыптасады. Ал оның тікелей қалыптасуына өттің сөлі қажет болады. Яғни осы сіздегі иммунитетіңіз көтеру арқылы және шаршау, әлсіздік, ұйқы қанбау, еріншекті кетіре бастайтын болады. Ал енді өттегі тас бар кісілерде, көп кісілерде 10 адамның 9-дан негізі қандар қатты қойыласып қалады. Өйткені бауыр деген нәрсе 65%-ке шейін қанды фильтр етеді. Яғни адам бойында қанды айландырады. Яғни сізде уже бауырыңыз май басқан кезде, өтіңіз толған кезде, асқазан ішек жолынан дұрыс сөлін бөлінбей жатқан кезде, бастан бастап аяқтың ұшынан қаныңыз қойыласа бастайды. Үнемі сізде бас ауыру, желке тарту, аяқ қол ұйып қалу, болмаса бір шат аумақ ауыру деген сияқты нәрселерді шығара бастайды. Ал осы шифамаринді қабылдау арқылы сіздегі не істейді? Бауырдың қызметін жақсарта отыра бастан бастап аяқтың ұшына шейін қан айналым жүйесін жақсартып беретін болады. Енді егер сізде приступ бермеген болса, соңғы 2 айдың көлемінде приступ бермеген болса, шифамарин өнімін қабылдасаңыз сізге нақты нәтижесін ала аласыздар. Өттегі тасты без операция кетіруге болады. Өйткені көп кісілердің ойында мен тасымды операциямен алдырып тастаймын дейді. Жоқ, сізге таспен қоса сіз өт қалтаңызды не істейсіз? Алдырып тастайсыз. Ал енді өт қалтаңызды алдыратын болсаңыз, сізде жоғарыда айтқандағыдай, пожизненно диета ұстайсыз. Екіншісі хронический панкреатит болады сізде. Үнемі шаршау, әлсіздік үнемі болып отыратын болады. Сол себепті сіздерге шифамарин өнімін қабылдау арқылы жәндегі жоғарыда түсіндіргендегідей бауырдан бастап өт қышқылдылығыңызды реттеп беретін болады. Және мына қасында қарап отырсаңыз, қара зере өнімі мен коллаген өнімі тұр, Енді сіз қара зере өнімін не үшін қабылдайсыз? Өйткені әр өнімнің өзінің бір жеке қызметі бар. Қара зере өнімі сіздегі асқазан ішек жолдарына 12 ішек дейді, тоқ ішек, аш ішек, тік ішек жолдары, сол 12 ішектегі шлактарды, кристалдық қалдықтарды толыққан тазартатын болады. Ас құрту жүйеңізді жақсартатын болады. Бұл қара зере өнімі ең жоғарғы египетский қара зере өнімі болып келеді. Ал енді коллаген не үшін қабылдайсыздар? Коллаген деген нәрсе өйткені көп кісілерде бауырды май басқан кезде, өті толған кезде, уже асқазан ішек жолдары бұзылған кезде қаны қатты қойыласып жатады. Қаны қатты қойыласқан кезде уже тері қабаттары терісі құрғап бастайды, болмаса көзін нашарлап бастайды, шашы түсіп бастайды деген сияқты, буын ауырып бастайды деген сияқты көп кісілерде. Именно осы коллаген өнімі сіздегі сыртқы мәселеңізде тері ауыру болатын болса, ішкі құрылыстың салдарынан болатқан, буыныңыз ауыратқан болса, болмаса шашыңыз, тырнағыңыз сынып жатқан болса, соған жақсы нәтижесін беретін болады. Енді көп кісілер ойлайды, нәтижесі бар ма деп. Нәтижесінен сіздерге Салауат компаниясы тек қана сөзбен ғана емес, нәтижемен де көрсете алады. Сонымен қазір сізге бір 2 видеоны қойып берейін. Осы өттегі тас бойынша бұл арғай тағы да толық ақпарат алып отырсыздар. Мен Салауат орталығының шифамарин өнімін отзывтарын оқып, әбден көңілім тойғаннан кейін, сонымен осы шифамарин өнімін 3 ай іштім үзбей, 3 айдан кейін УЗИ-ға түссем, өтімде тас жоқ. Енді мен бұл шифамарин өніміне айтар алғысым шексіз. Осы маған көмектесіп жатыр. Өтімде 5 тал тас болды. 1 ай болмай жатып результаты келді. Өтімде 5 тал тастан 3 тас қалды. 1 ай ішіп жүргенде. Қазір мына 2-ші банкасын ішіп жатырмын. 2-ші айға кетті. Енді Алла осының көмегін берсін. Бұл деген не только өтке, бауырға, асқазанға, сахарный диабетке, бүкіл іштегі органдарға көмектеседі. Сол үшін никакой операция жасатып, тасты алдыртуға асықпаңыздар. Доступны емес деп ойламаңыздар. Арзан тұрады.
Енді сізде дәл осы кісілер сияқты өттегі тастан құтылғыңыз келсе, Шифа Марин өнімін қабылдаңыз. Доставкасына келетін болса, Қазақстан бойынша доставкасы тегін түрде жеткізіп берілетін болады. 2 күн мен 5 күн арасында барады Қазақстан бойынша үйіңізге дейін. Ал енді бағасына тоқталайық. Әр нәрсенің негізі өзінің құны бар. Бір нәтижеге жету үшін сіз соның құнын төлейсіз қанша дегенмен. Яғни бұл жерде сіз нақты өттегі тасыңызды кетіргіңіз келсе, толық емдік курсы 6 банкі 6 айлық курс ішесіздер. Көп кісілерден сұрақ пайда болады. Тек 6 банкі ішкен кезде ғана менің өтімдегі тасым ери ма дейді. Жоқ, сіз бастапқы уже бірінші, екінші аптасында нәтиже көресіздер. Бастапқы бірінші аптасында сіздер уже оң жақ қабырғаңыз, сол жақ қабырғаңыз сыздап ауырып жүретін болса, сол басылатын болады. Екінші аптасында сіздегі иммунитетіңіз көтеріледі, түнгі ұйқыңыз тынышталатын болады, шаршау, әлсіздігіңіз басылады сіздегі. Ауызға ащы дәм келуі, болмаса бір запор болып қалудан сіздер уже арылатын боласыздар. Ал енді сіздерге не үшін 6 банк ұсынылып жатыр? Өйткені сіздерге мынау бізде Шифа Марин капсула ретінде болады. Көрсетейін сіздерге. Дәл осы капсула ретінде болады. Бір құтысында 60 капсула болады. Таңертең біреу, кешке біреу қабылдайсыздар. Сонда сізге бір құтысы 1 айға жететін болады. Сізге 6 банкі не үшін? Өйткені сіз бастапқы 2 айында сіздегі толыққан тазару процесі жүреді. Жылдар бойы жиналған шлактарыңызды, кристалдық қалдықтарыңызды, дәріден қалған кристалл қалдықтарыңызды, қазақ болған майлы тамақ жейміз, содан қалған токсиндерді қанның құрамынан толық шығара бастайтын болады 2 айлықта. Қалған 3-ші мен 4-ші айында сізде тазарылған ағзаңызға осының құрамындағы Шифа Марин, коллаген, тиминнің құрамындағы витамини комплекстер, минералдар ағзаңызға дұрыс сіңіріле бастайтын болады. Күнделікті жеп ішкен тамақтарыңызды ағзаңызға дұрыс сіңіріле бастайтын болады. Яғни 3 пен 4-ші айда сіздің иммунитетіңіз толық қалыптасады. Уже кәдімгі азында ұйқыдан тұрған кезге энергия бодри болып жүресіздер. Ал енді 5-ші, 6-ші айда сіздегі не істейді? Уже бастан бастап аяқтың ұшына шейін толық қан айналым жүрегіңіз жақсарады. Өт қалтаңызды толық тазартылады. Жәндегі өттегі тасыңызды 6 айда толық ертіп шығара аласыздар. Бірақ өзіңізден де кішкене поддержка керек болады. Біріншіден оннан қуырылған нәрсе, оны дейміз ғой, содан қуырылған жарым нәрсе, пирожки, самса, бауырсақты тиясыздар. Екінші, тәтті нәрсені, өйткені тәтті нәрсе уже өттің сөлін не қылады, бұзады. Тәтті нәрсе, яғни газировка, энергетиктерді мүлдем қабылдамайсыздар. Бастапқы осы 6 айда мүлдем қабылдамайсыздар. Сіздерге жақсы нәтижесін тез алып тастайсыздар. Енді бағасына келетін болсақ, біздегі толық курс лечения 6 банкі 6 айлық курсы дәл қазіргі сіздерге жеңілдік бағасымен, осы видеоның соңына дейін қараған кісілерге жеңілдік бағасымен 184 мың теңгеге шығады. 184 мың теңгенің қасына сіздер 2 тимин мен 2 коллагенді сыйлыққа ала аласыздар. Тегін түрде беріледі сіздерге. Бұл нәрсе сіздерге жоғарыда айтып отырмын ғой, тимин мен коллагеннің қызметі қалай? Осы сіздің еміңізді тезірек жақсы болуына себепкер болады. Сонда сіздер 6 банкына 184 мың теңге ала отыра қасына 2 тимин мен 2 коллагенді сыйлыққа ала аласыздар. Және бұны Каспи рассрочкаге 12 айға пайсыз бөліп алсаңыздар болады. Яғни 1 айдан кейін асықпай төлеп бастайсыздар. Егер де Каспи историяңыз жақсы болса, айына бар жоғы 13.500 теңгеден төлеп отырасыздар. Енді бұның тең жарты курсын алсаңыздар болады. 3 банкысы, яғни 3 айлық курсы 3 айда жақсы нәтижесін сезіп көргеннен кейін барып арғая тағы да тапсырыс бере аласыздар. 3 банк 3 айлық курсы бұл 115 мың теңгеге шығады. Сіздерге жеңілдік бағасымен 115 мың теңгеге, оның қасына 1 тимин мен 1 коллагенді сыйлыққа ала аласыздар. 3 банктың 3 айлық курсы 115 мың теңгені Каспи рассрочкаге бөліп алсаңыз болады. Каспи рассрочкаге бөліп алсаңыз болады, айына бар жоғы 9500 теңгені төлейтін боласыздар. Енді қараңыздар, сіз егер де өттегі тастан нақты емделгіңіз келсе, өт қалташасынан операциядан алдырғыңыз келмесе, сізге осы Шифа Марин өнімін ұсынамын. Қабылдап көріңіздер. Нәтижесі өте жақсы, нәтижесін ала аласыздар. Өйткені сіздерге өнімді қолдарыңызға бергеннен кейін де сіздерге жеке білікті маман тағайындалады. Каждый 10 күн сайын бір рет хабарласып, денсаулығыңызды қадағалайтын болады. Доставкасына келетін болса, Қазақстан бойынша 2 күн мен 5 күн арасында тегін түрде жеткізіп беретін боламыз. Соңғы шығарылған сіздерге Шифа Марин барады. Соңғы 2 аптаның көлемінде шығарылған Шифа Марин өнімі барады. Жарамдылық мерзімі 2 жылға жарайды. Сіздер оны свежий күйінде уже 3 ай мен 6 айдың көлемінде қабылдап бітесіздер, Алла қаласа. Енді көп кісілерге айтарым, енді өттегі тасты
операциямен алдыруға асықпаңыздар. Операциямен қандай жағдайда алдырасыздар? Егер де сіздерге сағат сайын приступ беріп жатса, шыдатпай қайта приступ беріп жатса, өттің қалтасын алдыруға тура келеді. Ал енді приступ қай уақытта береді? Сіздегі өтіңіздің тасы өт қалтасының 80% жолын алған кезде. Яғни сіздегі өт қалтаны жаңа айттым ғой, 6,5 сантиметр болатын болса, сіздің тасыңыз 5 сантиметрге 6 сантиметр кетіп қалатын болса, ол сізге уже емін таппай қаласыздар. Сол себепті қазір сізде тасыңыз 2,5 сантиметр, 3 сантиметр, 3,5-4 сантиметр болатын болса, осыған дейінгі аралық болатын болса, толық кетіруіңізге болады. Енді сіздерден керегі нақты ниетіңіз болса, емдергің келеді, операция қылдырғың келмейді, пожизненный диета ұстағың келмейді, өт қалтамды мен тасты кетіргім келеді дейтін болсаңыз, өзіңізге керекті қаражатыңызға ыңғайлы бір курс таңдаңыздар. Осы WhatsApp-қа төменге сізден керегі маған толық аты жөніңіз керек болады. И жеткізу қызметіне, яғни доставкасына сіздерге облыс, аудан, ауыл, үйдің нөмірі, яғни толық адресін жазып жіберіңіз. Үшіншісі, қай курсты аласыздар? Толық курс 6 банкіге 184 000 теңгеге, яғни 6 банкінің қасына 2 тімен 2 коллагенмен 184 000 теңгеге, болмаса 3 банкіге 1 тімен 1 коллагені 115 000 теңгеге. Яғни қай курсты аласыздар, соны жазыңыздар. Соңғысы сіздер төлем ақысын қалай жасаңыз келеді? Қолма-қол төлейсіз ба, или Каспи рассрочка төлейсіздер ме? Егер сіз қолма-қол төлейтін болсаңыз, бізге толық суммаңызды аудармайсыз. Яғни заказыңызды нақтылау үшін 10 000 теңгенің бар жоғы 10 000 теңгенің көлемінде тек қана предоплата тастайсыз. Сіздерге доставкасын жеткізіп береміз. Өнімді қолыңызға толық алып, жарамдылық мерзімін тексеріп алғаннан кейін барып, сіздерге сол жерде курьерге төлей аласыздар. Қалған сумманы, мысалы 115 000 теңге болатын болса, 10 000 теңгені төлейтін болсаңыз, 105 000 теңгесін өнімді қолыңызға алғаннан кейін төлейтін боласыздар. Және Шифа Марин сіздерге басында осы құтысы болады, тартпасы болады. Дәл осы тартпасы ашылмаған күйінде барады сіздерге. Жарамдылық мерзімі 2 жылға жарайтын болады. Алла шипасын берсін. Егер нақты емдеремін деген ниет болатын болса, және мен айтқан жоғарыдағы аты жөніңізді, адресіңізді, қай курсты, төлем ақысын қалай жасағыңыз келеді, соны жазып жіберіңіздер. Жұмыс уақыты бізде таңғы 9-да басталады. Таңғы 9-да сіздерге жеке мамандарыңыз тағы да хабарласып, заказыңызды нақтылайтын болады. Алла шипасын берсін. Сау болыңыздар.